Түркістан қаласында 800-ге жуық адам «Таза Қазақстан» экологиялық акциясына қатысты. Шахар тұрғындары мен экобесенділер, қала жастары, орталық көшелер мен Қызылорда таш жолы бойындағы қураған шөптерді шауып, күл қоқыстан тазартты. Ал коммуналдық мекеме қызметкерлері арнайы техникалар мен қоқыстарды жинап, көліктерге тиеді. Сонымен қатар жаңа қала аумағындағы көп қабатты тұрғын үйлер мен коммерциялық нысандардың маңы тазартылды. Осылайша бір күнде қала аумағынан 325 тоннадан астам қоқыс шығарылды. Қаламыздың көркейіп, өркендеуіне, жаңарып, жасаруына біз осындай сенбіліктер арқылы өз үлесімізді қосып келе жатырмыз. Әрине, барлық қала тұрғындары өз ауласын, өз айналасын, өз территориясын таза ұстаса, «Таза Қазақстан» деп аты айтып тұрғандай, біздің қаламыз таза болады.